Өскеменде терек мамығынан өрт оқиғалары жиілеп кетті. Құтқарушыларға қазір күн сайын 10-15 рет шақырту түседі. Мамық тұрғындардың да мазасын әбден қашырды. Сондықтан дәрігерлерден аллергияға қарсы кеңес алушылар қатары артты. Ал экологтар болса теректің ауа тазалығы үшін пайдасы ұшан теңіз екенін алға тартады. Рәкия Құнапьянованың аула тазалаумен айналысып жүргеніне 20 жылдан асыпты. Маусым айы еңбек қоражы үшін ең ауыр кезең. Өйткені мамықтар сыпырғышқа жабысып шаруасын тез жейді. Жабысып қалады. Жауын болғаны кейін, судан кейін жабысып қалады жерге. Оны қайта-қайта қырып, оны жинау керексің. Маусым басталғалы құтқарушылардан да маза қашты. Мамыққа шоқ десе болды. Саналы секундта 10 шаршы метр жерді от шарпуы мүмкін. Жақында бірнеше көлікке ұлпадан тұтанған өрт тиіп білінді. Буквально неделю назад по данному адресу осы біз тұрған аулада 4-1 көліктің бірнеше бөлшектері өрттен еріп кетті. Кейін белгілі болғандай тілсіз жау сол жерден жиналып қалған мамықтан басталған. Көпшілік мән бермей темекі тұқылын жерге лақтыра салады. Алайда бұндай салғырттық соңы алапат өртке ұласуы әбден мүмкін. Емхана дәліздерінде де аллергияға шипа іздегендер көбейді. Бірінің көзі жасаурап, жөтелі асқынса енді бірінің терісі бөртіп кеткен. Дәрігерлер болса жиілді күні аз серуендеуге кеңес береді. Тополиный пух, он редко вызывает аллергию. Терек мамықтары өз бетінше аллергия тудырмайды. Оларға жабысқан өсімдік тозаңдары ғана аллергияның өршуіне ықпал етеді. Сондықтан әзірге желді күні көшеге ашығып, үйдің ішіне үнемі ылғалды тазалық шараларын жүргізу керек. Ал экологтар теректің пайдасы ерек, сондықтан одан құтылуға асықпаған жөн дейді. Керісінше, шаһарда жасыл көшеттер ревизиясын жүргізуге ниетті. Разом извести эти тополя в городе практически невозможно. Теректерді жаппай отап тастауға болмайды. Олар оттегіне ең бай ағаштар. Алдымен қалада жасыл көшеттер ревизиясы жүргізіліп, көгалдандыру жоспары құрылу керек. Сонда ғана барлық жағдайды реттеуге болады. Онсыз қандай да бір шешім қабылдау мүмкін емес. Екологтар бұл ұсыныстарын әкімдікке де жеткізіпті, бірақ әлі ешқандай қолдау болмаған. Мамандардың айтуынша мамықты уақыт әлі бір айға созылады. Елмир Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, Хабар 24.